Түркияның Анталия қаласында оқу жаттығу жиындарын жалғастырып жатқан Шымкенттің ордабасы командасы Әзербайжанның Зира командасымен халықаралық жолдастық кездесу өткізді. Қарымта нәтиже 4-1 ұпай жеңіл жерлестерімізде. Ал негізгі жетістікке құрама сапындағы жас футболшы Дәурен Қайқыбасов жеткізді. Түрік жеріндегі оқу жаттығу жиынына бірқатар шетел футболшыларымен қоса өз еліміздің 25-ке тарта аяқ доп шеберлері қатысуда. Әзербайжанның Зира командасымен болған кездесуде баспапкер Бахтияр Байсетов футболшыларды толық сынақтан өткізу үшін екі таймда екі түрлі команда шығарды. Кездесудің алғашқы минутында сынақта жүрген сербиялық легионер Ради Воевич есеп ашты. Арада тағы 5 минут өтпей команданың үздік футболшыларының бірі Азат Нұрғалиев есепті 2-0-ге жеткізді. Бұдан соң әзербайжандықтар есеп айырмасын 2-1-ге қысқартқанымен облыс футболының түлегі Дәурен Қайқыбасов керемет гол салып таблодағы есепті 3-1-ге жеткізді. Ойынның қорытынды нүктесін Един Юнузович қойды. Алғашқы кездесу осылайша 4-1 есебімен аяқталды. Ордабасы сапындағы тағы бір жаңа ойыншы Касалица әлі сынақ мерзімінде жүр. Клуб президенті Юрий Бондаренконың айтуына қарағанда құрама тағы да 4 ойын өткізуді жоспарлап отыр. Осы ойындардан кейін жаңа маусымда Ордабасы сапында өнер көрсететін бірқатар футболшылардың есімдері белгілі болады. Асхат Мырзахметов, Ильяс Жолдаш, Жандос Орынбаев, оңтүстік ақпарат.